Сәлем, сәлем, достар! Қалдарың қалай эфирде күн тапқыр бағдарламасы? Қайырлы кеш, достар! Көңіл күйлерің қалай? Біз бастаймыз! Бүгінгі бағдарламаның жүргізушілері мен Рахматулла Жанатхан. Және мен Айяру Бекен. Өздерімен тікелей эфирде қайта жүздескеніме қуаныштымын. Студиямыздың байланыс нөмірін бірден айтып өтейін. 7570 00 және 7570 01. Астана қаласының коды 8172. Достар, біз сендердің қоңырауларыңды асыға күтеміз. Айару, осы мен күнде студияға келгенде таңданамын. Студияның іші жап-жарық, бізді жарқыратып, әдемі қылып көрсетіп тұрады. Рахматулла, жарық қуаттың бір түріне жатады. Осының арқасында тірі жаратылыстардың барлығы, оның ішінде адам баласы да айналысындағы әлемді көре алады екен. Я, айыру, дұрыс айтасың, жарықтың өзі көзге көрінбейді, алайда өзі басқа заттардың барлығы көруіне себепші болады. Ол түзі сызық боймен қозғалады, жолында мөлдір емес зат кездесе, сол заттың көлеңкесі пайда болады. Ал көлеңке дегеніміз жарық көзіне қарама-қарсы жақта пайда болатын қараңғы аймақ. Айыру, ал бізге хабарласқан көрермен бар екен, тікелей эфирге қоссақ. Сәлем, сәлем, досым, есімің кім? Менің атым Айша. Айша, танысқанына қуаныштымын. Айша, жасың нешеде? 9-да. Бәрекелді. Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Алматы қаласынан. Тамаша. Көңіл-күйің қалай? Өте жақсы. Ал менімен ойын ойнауға дайынсың ба? Екеуміз күнделік ойынын ойнаймыз. Ойын шартымен танысың ғой? Таныспын. Сонымен Айша, ойын шартымен танысың ба? Таныспын. Жақсы, олай болса, күнделік экранға берілсін. Міне, достар, күнделік экранға берілді. Сонымен, сен дүйсенбі мен сенбі аралығында апта күндерін таңдауың қажет. Қай апта күнін таңдайсың? Сейсенбі. Жақсы, сейсенбі ашылсын. Міне, сейсенбі ашылды. Саған еремен тау деген сөз шықты. Сен осы сөздің әріптерінен бір минуттың ішінде бірнеше мағыналы сөзді құрастыруың қажет. Жақсы, дайынсың ба? Дайынмын. Олай болса, уақыт кетті, сенің бір минут уақытың бар. Сонымен? Еремен тау сөзінен ер тамаша. Емен. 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 Тау. Тау. Ар. Арғарай. Ар тамаша. Ау. Ау. Жалғастырайық. Ару. Ару. Жақсы. Сенің әлі 15 секунд уақытың бар. Еремен. Мен. Емен. Жақсы. Мағынал сөз болу керек. Сонымен 3-2-1 уақытың аяқталды. Сонымен сен еремен тау сөзінен бір минуттың ішінде неше сөз құрадың екен? Санайық. Сен еремен тау сөзінен ер, емен, тау, ар, ау, ару деген 6 сөз құрадың. Бәрекелді, жарайсың. Мен сенің сәлем жолдауға мүмкіндігің бар. Кімге сәлем жолдайсың? Мен ата-анама. Жақсы, сенің ата-анаңа. Апама сәлем жолдаймын. Апаңа, барлық достарыңа сәлем жолдаймыз.
Хабарласқаныңа тағы да көп-көп рахмет. Сау бол, Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірі 7570-00 және 7570-01. Ал Астана қаласының коды 8-71-72, достар. Біз сендердің қоңырауларыңды асыға күтеміз. Рахматулла, жарықтың өзі табиғи жарық және жасанды жарық деп бөлінеді. Табиғи жарық уақыт пен ауа-райына байланысты болады. Бұлтты күндері жарық жұмсақ, ал ашық күндері өте анық әрі өткір болып келеді. Тек қана екі шамның көмегімен көптеген жарық комбинацияларын алуға болады. Жарықпен жұмыс түсірілімнің ең қызық саласы. Оның арқасында тәжірибе жүргізіп, өз шығармашылығыңызды шыңдай аласыз. Бағытталған жарық пен жұмсақ жарықты қосу арқылы бұрын болмаған жаңалықтар ашуға болады екен. Бізге студия да қосымша жарық түсіп тұрғандықтан студияның іші кең әрі жарық болып тұр. Айыру, бізге хабарласқан досымыз бар екен. Тікелей эфирге қосайық. Сәлем, сәлем досым, есімін кім? Сәлем, менің есім Алихан. Алихан, танысқаныма қуаныштымын. Қай қаладан хабарластың? Мен Жамбыл облысы Мерке ауданынан хабарластырмын. Керемет, жарайсың. Менімен бірге ойын ойнауға дайынсың ба? Иә. Yeah. Жақсы, егер дайын болсаң, ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Сонымен ойын экранға берілсін. Мінекей 4 сурет экранға берілді. Қайсын таңдайсың? Мен бірінші сурет таңдайым. Жақсы, бірінші сурет экранға қазір беріледі. Сен оны мұқият есіне сақтап ал. Бар болғаны сандай мен түстерді сәйкестендіру. Түсінікті ме? Жақсы, егер дайын болсаң, бірден бастайық ойынымызды. Сурет экранға берілсін. Мінекей сурет экранға берілді. 1-2-3 уақытын кетті. Мінекей, сонымен алдымен қабілікті қоямыз. Жетіні қараға. Жетіні қараға. Керемет, жарайсың. Келесі бөлік. Тамаша, сонымен. Келесі қабілікті орнастырамыз. Алтыны жасылға. Алтыны жасылға қойып көрейік. Керемет. Жарайсың, бәрі келді. Жалғастырайық ойнымызды. Сонымен? Бірді күлгінге. Бірді күлгінге қойып көрейік. Бәрі келді, жарайсың. Сонымен келесі бөліп? Екіні сұрға. Екіні сұрға. Керемет, жарайсың. Бесті сарыға. Бесті сарға. Жарайсың, Алихан. Сегізді нешеге? Сегізді аққа. Жақсы, Алихан, сенің уақытын аяқталды. Сен бұл сүретті толық құрастыра алмадың. Бірақ көңіл кеңіспесің, сенің әлі де екінші мүмкіндігім бар. Сонымен дайынсың ба? Дайын болса, ойын экранға берілсін. Иә. Yeah. Сонымен мінекей қазір суреттер экранға беріледі. Мінекей суреттер экранға берілді, бірақ қазір сен қалған 3 суреттің біреуін таңдауың тиіс. Сонымен Алихан. 3-ші сурет таңдаймын. 3-ші сурет, иә? Жақсы. Қазір 3-ші сурет экранға беріледі. Сен оны мұқият есіне сақтап ал. Сен дәл жаңағыдай сандар мен түстерді сәйкестендіріп шығуың тиіс. Сонымен дайынсың ба? Дайын болсаң, ойын экранға берілсін. Мінекей сурет экранға берілді. 1-2-3 уақытын кетті. Алдымен қабілікті орнастырамыз.
Бұл жолы мұқият бұл Алихан. Төртті қараға. Төртті қараға қойып көрек. Керемет. Бесті сұрға. Бесті сұрға. Жарайсың. Келесі бөлік. Жалғастырайық. Сонымен. Бірді күлгінге. Бірді күлгінге қойып көрек. Алтынды жасылға. Жақсы. Асықпа, Алихан, сенің әлі де көп уақытың бар. Екіні аққа. Екіні аққа қойып көрейік. Жарайсың. Жетіні сарыға. Жетіні сарыға. Жарайсың, қалған екі ақ бөлік қалды ғой. Сонымен? Үшті көпке. Үшті көкке, және сегізді қызылға, е? Керемет, жарайсың, Алихан. Сен бұл суретті толық құрастырып шықтың, және де дұрыс. Жарайсың. Бірақ сен жеңпаз бола алмайсың. Себебі жеңпаз болу үшін екі суретті де толықтай, және де дұрыс орындау тиіс. Сонымен көңіл күй түспесің, сен сәлем жолдай аласың ғой. Сонымен кімге сәлем жолдайсың? Мен өзім сыныптастарыма сәлем жолдаймын. Жақсы. Жарайсың. Алиханның достарына, ең жақын адамдарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқанына көп-көп рахмет. Сау бола ғой. Балапан телеарнасы қосулы болсын. Достар, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың баланс нөмірі 7570-00 және 7570-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Досым, міндетті түрде тікелей эфирге хабарлас. Біз сенің қоңырауыңды асыға күтеміз. Ал тікелей эфирге хабарласып, бізбен бірге ойын ойнап, жеңімпаз атанған досымызға Балапан телеарнасының атынан осындай арнайы сыйлықтарымыз бар екен. Естеріңе салайын. Рахматулла, жарыққа байланысты тәжірибе жасап көрсек қалай қарайсың? Жақсы, олай болса айару, мына жаққа келе ғой. Жақсы. Сен бірінші өзіңнің тәжірибеңді көрсет. Сонымен, ол үшін бізге мынау қарандаш керек. Содан кейін екі стакан су керек. Ақ парақ керек. Және де осындай маркер керек. Сонымен. Бастайық, сен бірінші осы қарындаш суға салып көр. Жақсы, не болады екен? Міне, қара, жарықтың арқасында бұл қарындаш сынған сияқты көрініп тұр. Асты жағы қалыңда, ал үсті жіңішке. Керемет. Бұл жерде жарықтың сынуы. Көріп тұрсың ғой, е? Күшті. Бұл жерде қарындаш тура сынып тұрған секілді, е? Жақсы. Мен саған енді екінші тәжірибені көрсетейін. Қара, осы маркерді алып, қағаздың асты жағына сызып. Жақсы. Әрі қарай? Әрі қара. Не болады екен? Осылай аласың ба? Осылай көрсеткен кезде жарықтың әсерінен мынау сызығымыз кер айналып кетті. Керемет, мен бұны білмеппін. Күшті екен, достар? Жарайсың. Достар, сендер қалай қарайсыңдар? Бұл тәжірибе сендерге ұнады ма? Сендер де үйлерінде жасап көрсеңдер болады. Жақсы, достар, сендерге біздің жасаған тәжірибеміз ұнады ма?
сендерге біздің тәжбейміз ұнады деген ойдамыз. Айыру, бізге қыбырласқан досымыз бар екен, байланысқа қосайық. Сәлем-сәлем, досым, есімің кім? Менің атым Әсем. Әсем, танысқаныма қуаныштымын, Әсем. Жасың нешеде? 9-да. Бәрекелді, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Орал қаласынан. Жақсы. Ойыншортмен танысың ғой, біз екеуміз күнделік ойынын ойнаймыз. Олай болса, бірден ойынымыз экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Сонымен, сен осы күнделікте берілген дүйсенбі мен сенбі аралығындағы апта күндерінің бірін таңдауың қажет. Сонымен, қай апта күн таңдайсың? Сенбі. Сенбі ашылсын. Саған хабарлама деген сөз шықты. Сен осы хабарлама сөзінің әріптерінен бір минуттың ішінде бірнеше мағыналы сөзді құрастыруың қажет. Тоқтай тұр. Сонымен уақытың кетті. Енді айта берсең болады. Басынан бастап айта ғой. Хабар. Хабар. Бар. Бар. Амал. Ары қарай амал. Тағы. Алма. Алма. Және де ар деген сөзді құрастыруға болады. Ара деген сөзді де. Мал. Мал, тамаша. Бала. Бала. Жақсы. Бар. Барды жаздық. Арама. Арама? Ондай сөз жоқ. Арала деген бар. Арала деген бар. Арала. Арала, жақсы. Мар. Қалай дейсің? Сонымен? Мар. Үш, екі, бір уақытың аяқталды. Сен хабарлама сөзінен бір минуттың ішінде неше мағыналы сөз құрастырдың екен. Бірге санайық. Сен хабарлама сөзінен хабар, бар, амал, алма, ар, ара, мал, бала және де арала деген 9 сөз құрадың. Бәрекелді, жарайсың, жаман емес, өзің тапқыр екенсің. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Кімге сәлем жолдайсың? Көп қашан сыйлық бересің? Анама. Жақсы, сенің анаңа, барлық достарыңа сәлем жолдаймыз. Ал сен болсаң, бағдарламаны соңына дейін көр. Егер сен жеңімпаз атансаң, балапан телеарнасының атынан саған міндетті түрде осындай сыйлықтарды береміз. Сыйлықты алғаннан кейін сен бізге видео жолдасаң болады. Ал біз сені белгілеп, әлеуметтік парақшамызға салып қоямыз. Хабарласқаныңа тағы да көп-көп рахмет, сау бол. Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірлері 7570 және 7570-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, ертеңде сағат 18:30-да күн тапқыр бағдарламасын көруді ұмытпаңдар. Ие, достар, тікелей эфирге хабарласып, жақындарына, достарына сәлем жолдай аласыңдар. Сондай-ақ ойын ойнап, мынандай керемет сыйлықтардың иесі атана аласыңдар. Айыру, бізге хабарласқан досымыз бар екен, байланысқа қосайық. Сәлем-сәлем, досым, есімің кім? Әсем. Ие, есімің кім? Алдымен таныс болайық. Сонымен? Әсем. Әсен, танысқаныма қуаныштымын. Жақсы, қайқладан хабарластың? Түркістан. Керемет, жарайсың, бәрекелді. Жасың нешеде? 12-де. Керемет, жақсы, менімен бірге ойын ойнауға дайынсың ба? Иә. Екеуміз бүгін ойын ойнаймыз. Сонымен, сен ойыншартымен танысың ғой? Иә. Экранға алды мен 4 сурет беріледі. Сен оның біреуін таңдауын тиіс.
Содан кейін сол сурет 8 бөлікке бөлініп, экранның төменгі жағына орналасады. Содан кейін сен осы бөліктермен, бөліктермен түстерді сәйкестендіріп шығуын тиіс. Сонымен дайынсың ба? Дайын болсаң, суреттер экранға берілсін. Мінекей суреттер экранға берілді, қайсын таңдайсың? 4 суреттің біреуін таңдай ғой. Сонымен? Бірінші. Не дейсің? Бірінші сурет ғой, жақсы. Бірінші сурет, яғни әдемі гүлдің бейнесі. Жақсы, қазір бұл сурет экранға беріледі. Сен оны мұқият есіне сақтап ал. Бар болғаны сандар мен түстерді сәйкестендіріп шығу. Сонымен дайынсың ба? Дайын болсаң, ойын экранға берейік. Мінекей ойын экранға берілді. Сонымен 1, 2, 3 уақытын кетті. Алдымен қабілетті орнастырамыз. Сен? Уақытын кетіп жатыр. Алтыны жасылға. Алтыны жасылға. Керемет, жарайсың. Бірді күлгінге. Бірді күлгінге. Жарайсың, бәрі келді. Екіні аққа. Керемет. Тамаша. Сегізді қызылға. Сегізді қызылға көп көрек. Жақсы. Суреттің төменгі бөлігі дұрыс құрастылған секілді. Жарайсың. Үшті көпке. Сонымен үшті көпке көп көрек. Керемет. Жарайсың, бәрі келді. Жетіні сұрға, кешін сұраймын, сарға. Сонымен? Бесті сұрға. Бесті сұрға, және төртті қараға қойы. Көрек, жарайсың өзен, бәрі келді. Сен бұл суретті дұрыс құрастырып шықтың, бәрі келді. Бұл ойынды осы жерден тоқтатамыз. Енді сенің екінші мүмкіндігің бар. Сонымен, егер сен екінші суретті де дұрыс құрастырып шықсаң, бірден жеңімпаз атанасың, яғни сен Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып аласың. Жақсы, сонымен қай суретті таңдайсың? Осы бірінші суреттен басқа. Екінші сурет. Жақсы, қазір екінші сурет экранға беріледі. Сен оны дәл жанағыдай сандар мен түстерді сәйкестендіріп шығуын тиіс. Сонымен дайын болсаң, ойын экранға берісің. Дайынсың ба? Жақсы, 1, 2, 3 уақытын кетті. Алдымен қабілік орналастырасың. Сонымен әсем, мұқият ойлана ғой. Дүртті күлгінге. Жарайсың, бәрі келді. Сонымен әсем тездет. Алтыны аққа. Жетіні аққа дейсің ғой. Алтыны. Алтыны аққа. Жақсы, алтыны аққа. Жалғастырайық, келесі бөлік. Екіні қызылға. Екіні қызылға. Жарайсың. Әсем тездете ғой. Бірді сарыға. Сені уақытың аз қалды. Бірді қараға. Бірді сарыға. Жарайсың. Бірді сарыға, е? Керемет. Сонымен? Жетіні сұрға. Тездете ғой. Жетіні сұрға. Е? Сегізді көпке. Сегізді көпке. Сосын? Бесті қараға. Сүреттің екі бөлігі қалды. Бесті қараға дейсің ғой. Бесті қараға, үшті жасылға. Көрейік. Жарайсың, бәрі келді әсем. Сен екі сүретті де дұрыс құрастырып шықтың. Яғни ойынды осы жерден тоқтатамыз.
жасы, яғни сен жеңпаз атандың керемет. Біз сені құттықтаймыз. Сонымен қуаныштысың ба? Әсем, біз саған міндетті түрде мынандай керемет сыйлықты беріп жібереміз. Жақсы, хабарласқаныңа көп-көп рахмет, сау бол. Балапан телеарнасы қосулы болсын. Достар, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирге хабарласып, белсенді болған барша достарымызға алғыс білдіреміз. Айыру, бізге хабарласқан досымыз бар екен, тікелей эфирге қосайық. Сәлем-сәлем, досым, есімің кім? Сәлем, есімің кім? Менің есімім Әмір. Қалай дейсің? Әмір. Әмір, танысқаныма қуаныштымын. Әмір, жасы нешеде? 11-де. Тамаша. Бізге қай қалада хабарласып тұрсың? Алматы қаласы, Іле ауданы. Тамаша. Ойын шортымен танысың ғой, біз екеуміз күнделік ойын ойнаймыз. Жақсы, олай болса, күнделік экранға берілсін. Міне, күнделік экранға берілді. Сен осы күнделікте берілген дүйсенбі мен сенбі аралығындағы апта күндерінің бірін таңдауың қажет. Сонымен, қай апта күн таңдайсың? Мен дүйсенбін таңдайсың. Дүйсенбі ашылсын. Сонымен саған алтын күрек деген сөз шықты. Сен осы алтын күрек сөзінің әріптерінен бір минуттың ішінде бірнеше мағыналы сөзді құрастыруың қажет. Алтын. Жақсы, дайым болсаң, онда уақытың кетті. Алтын, тамаша. Күрек. Күрек. Ары қарай. Алты. Алты, тамаша. Ары қарай жалғастырайық. Ау, ау, сосын. Сонымен әр қарай, сенің әлі 25 секунд уақытың бар. Әмір, сонымен тезірек сенің 15 секунд уақытың қалды. Және де үндеген сөзді құрастыруға болады. Күндеген сөзді құрастыруға болады. Сонымен 3, 2, 1 уақытың аяқталды. Сонымен санайық, сен алтын күрек сөзінен. Күрке. Алтын күрек. Алты. Ал. Үн. Және күндеген алты сөз құрадың. Бәрекелді, жақсы, жаман емес. Кімге сәлем жолдайсың? Кімге сәлем жолдайсың? Мен ата-анама, сыныптастарыма. Жақсы, сенің ата-анаң мен сыныптастарына. Көп күн. Және? Көп жыл келмей қойған Еке Бұлан деген досыма. Көп жыл келмей қойған Еке Бұлан деген досыңа сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа тағы да көп-көп рахмет. Сау бол. Келесі кездескенше, Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, әне-міне дегенше жеңімпазды анықтайтын да уақыт келіп қалыпты. Бүгінгі ойынның жеңімпаздары, күнделік ойынның жеңімпазы Әсем, және ойна-ойла ойынның ойнаған тағы да Әсем. Жарайсыңдар, сендер күн тапқыр бағдарламасының жеңімпазысыңдар. Құттықтаймыз. Достар, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Кішкентай дос, Балапанды қос. Тікелей эфирде келесі кездескенше, сау болыңдар!